алмастырма құрметті студенттер, пәні ТЛКМ 06 автокөліктерге бастапқы диагностика, техникалық қызмет көрсету және жөндеу сабақтың тақырыбы дизель қозғалтқышының жұмыс қағидасы. Арнайы пәндер оқытушы Рахат Бақытқұл Темірланқызы. Іштен жану қозғалтқышы отын химиялық энергиясын механикалық энергияға түрлендіреді. Адам баласының 100 жылдан астам уақыттан бері қызмет атқарып келе жатқан дизель қозғалтқыштарда әмбебап және үнемді іштен жану қозғалтқыштары болып табылады. Дизель отынды химиялық энергиясын тиімді босату үшін ол шашыраңқы түрде температурасы мен қысымы жоғары ауамен қатынасады. Бұл энергия механикалық энергия айналу энергиясы ретінде тиімді болып келеді. Осылайша дизель қозғалтқышы жұмысының ең басты тұсы температурасы және қысымы жоғары ауаны үздіксіз өндіру болып табылады. Бұл бейнежазбада осыған қалай қол жеткізу керектігін білетін боламыз. Қоршын, шатун, қосиын және цилиндр. Қосиынды бұлақты механизм немесе қосиынсырақ механизм. Осы жерде шатунның сызықты қозғалысы қосиындегі айналмалы сызықты қозғалыспен тең келеді. Іштен жану қозғалтқышының болуы осы механизмді лайықты түрде сақтап отырады. Цилиндрлер блогының бас тиегі клапанда және отын инжекторы қозғалтқыш блогының үстінде орналасады. Шатун төмен қарай қозғалған кезде енгізу клапаны ашылып, таза ауа сорыла бастайды. Немесе басқаша айтқанда қозғалтқыш демалады деп айтсақ болады. Кері жүріс кезінде енгізу және шығару клапандар жабық болады және цилиндр ішіндегі ауа сығымдалып, сығу процесі орындалады. Сығымдалу кезінде поршен ауаға қарсы қызмет атқарады. Сондықтан бұл жердегі дизель қозғалтқышының қысымы өте жоғары деңгейге барады. Тозаңдалған деңгейі бұлға айналып, кенеттен жарылыс іске асады. Нәтижесінде қысым өте жоғары температурада жететін болады. Және осы жоғары қысым шатуды кейін қарай итеретін болады. Жүйенің жарылғаны нұқпас кейін қарай қайтадан жүретін болады. Бұл жерде шығару клапаны ашылып, пайдаланылған газдар сыртқа қарай шығарылатын болады. Қайтадан енгізу процесі жұмысы іске қосылады. Сонымен қатар мына кестеде көріп тұрғанымыздай 4 процесс алма кезек жүзеге асырылатын болады. Енгізу, қысу, жұмыс процесі, сонымен қатар шығу. Дизель қозғалтқышының шатуның түбі шұңқырда орналасқан байқаған боласыздар. Сығымдалу кезінде осы шұңқыр ауа ағымын қиындату үшін қызмет атқарады. Осылайша себелетін отын ауамен тиімді түрде араласатын болады. Іштен жану қозғалтқышының әсіресе дизель қозғалтқышының механикалық құрылымы күрделі әрі қызықты мәселе болып табылады. Дизель қозғалтқышындағы жану үдерісінде ешқашан бір қалыпты немесе бір келгі болмайтындықтан олар бензинді қозғалтқыштарға қарағанда шуды көбірек өндіреді. Сондықтан дизель қозғалтқыштары үшін беріп құрастыруға қажет болады. Төрт қадамның бірі жұмыс қадамы кезінде ғана протонға орасан күш әсер ететін болады. Сондықтан суретте көрсетіліп тұрғанда цилиндр қозғалтқыштары үшін қозғалтқы күштің әрекеті әрдайым бір деңгейде болады. Жалпы қуаттылықты ауытқыты бірақ бұл мәселелерді қолда көптеген цилиндрлер бар болса шешуге болады. Осы төрт цилиндрдің қозғалтқышты қарап көрейік. Бұл жағдайда барлық төрт қадам бір уақытта өтеді.
қозғалтқышын толық жұмыс циклы кезінде бір ғана шатын жұмыс жасайды. Нәтижесінде төрт цилиндр қозғалтқыш күш пен қуаттың жоғары бір қалыптылығына ие болады. Басқаша айтқанда, қозғалтқышта неғұрлым цилиндрлер көп болса, ол соғұрлым бір қалыпты жұмыс жасайтын болады. Қозғалтқыштың төрт цилиндрі келесі тәртіпте жұмыс жасайды. Қуат конденсатор ретінде қызмет атқаратын ауыр сермер оның әрекеттілігін бірқалыпты ұстап тұруға көмектеседі. Сондай-ақ шатын жағына түсетін ауыр салмақ әсерінен иінділіктің динамикалық ұшқалақтығы пайда болады. Бұл ауырлық көмегімен қалпына келтірілетін болады. Клапандардың ашылып жабылуын үйлестіруші бірігу жұбы нақты бақылап отыратын болады. Үйлестіруші білектер қозғалтқыш арқылы әрекетке келтіріледі. Үйлестіруші білектер енді бірге қарағанда екі мәрте аз айналу керектігі айқын. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет.